Маңғыстау жергілікті бастамалар орталығы қорының ұйымдастыруымен ержігіт ел қорғаны, патриоттық тәрбие, сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру жобаларын ақпараттандыру бойынша жиын өтті. Шарада биылғы атқарылатын жұмыстар пысықталып, ұсыныстар айтылды. Сондай-ақ жиналғандар көктемгі күзгі мерзімді әскери қызметке шақыру мәселесін көтерді. Жоба аясында мектеп оқушыларының қатысуымен әскерге дайындық түрлі сайыстар, үш күндік әскери патриоттық дала жиыны оқушылар мен студенттерді әскери бөлімге экскурсияға апару жоспарланған. Бұдан бөлек сыбайлас жемқорлыққа төзбейтін орта қалыптастыру мақсатында еріктілер қозғалысын дамытуға арналған шаралар да өткізілмек. Екі жоба да бір-бірімен ұқсас, өйткені екеуде халықтың, жастардың, тұрғындардың мынау елін сүюге, заңды құрметтеуге және отанына қызмет етуге шақыратын бағыттағы жұмыстар. Ал бүгінгі шараға бізде осы жобалардың мүдделес дейді ғой, серіктестерін шақырып отырмыз және өзіміздің әріптестеріміз, үкіметтік емес ұйымдардың, бұқаралық ақпарат құралдарын, осы Ақтау қаласында орналасқан әскери бөлімшелерді, өкілдерін, әскери комиссариатты, сонымен қатар білім беру ұйымдарын, мынау ішкі саясат басқармасы басым бағыттарын талқылап бір-бірімізбен ақпарат алмасу. Біз көктемгі шақыртуға 600-ден астам отан алдындағы борышын өтеушіні жібереміз деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі кезде оның 321-і қабылданып, әскерге дайын. Бірінші біз 100 шекарашыны жібердік. Екінші кесте бойынша мемлекеттік күзет қызметінің сарбаздары жіберілді. Қазір ұлттық ұланға сарбаздары жинақтау жүргізіліп жатыр. Бүгінде өз еркімен әскерге барамын деген азаматтар саны жылдан жылға өсіп келеді.